Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Біз осы аптада бала денсаулығына қатысты ең өзекті мәселелерді осы студияда талқылайтын боламыз. Баланың даму аурулардың алдын алу деген тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, міндетті түрде тікелей эфирге хабарласыңыздар. Көптеген ата-ана мен әжелердің ойынша баланы жақсы көру тек қана ойыншықпен тәтті алып беру деген ұғымға саяды, ал баланың болашағы оның денсаулығына байланысты екенін бәрлігіміз назардан тыс қалдырмауымыз керек. Сондықтан баланың дамуына жіті назар аударамыз. Медициналық тұрғыдан қандай кеңестерге біз құлақ асуымыз керек, бүгін айтамыз, алдымен аңдатпа. Жүктілікті жоспарлау бала денсаулығына қалай әсер етеді? Балабақша мен мектепке барар алдында медициналық тексерістен өтудің маңызы неде? Баланың тамақтануы мен ұйқы режимін қалай қалыптастырамыз? Оның денсаулыққа қатысы не? Бүгін айтамыз. Бүгін тікелей эфирге, студияға сіздерге кеңес беруге келген дәрігерлермен таныстыра кетейін. Генетик дәрігер Назым Төлегенқызы, педиатр Альмира Еркінқызы, балалар неврологы, эпилептолог Гаухар Султанханқызы сіздердің сауалдарыңызға жауап беруге дайын. Қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желісіне сауал жолдасаңыздар болады. Ал сурда аудармада Жанбота Ерланқызы қызмет көрсетеді. Бағдарламамызды бастамас бұрын үнемі айтып жүретін, жүктілікті жоспарлау болашақ баланың денсаулығына маңызы зор деген дүниені тағы да қайталап айтамыз. Жүктілікті не үшін жоспарлаймыз, қандай ауруларды осы кезде анықтаймыз деген сұрауға әуелі бейне материалдан жауап іздеп көрейік. Жүктілікті жоспарлаудың басты мақсаты дені сау баланың дүниеге келуі. Оған дайындықты ерлі зайыптылар кем дегенде 3 ай бұрын медициналық тексерістен өтіп бастауы керек. Сондай-ақ ер адам мен әйел адамдағы жыныстық жолмен жұғатын аурулардың бар жоғын, оған қоса гепатитпен ауыратын тексеру маңызды. Себебі мұндай аурулар жүктілік кезінде зиянын тигізеді. Жүктілікті жоспарлауда әйел адам қалай дайындалу керек? Ең бірінші дәрігерге келіп қаралу керек, және әйелдің қан анализдерін тапсыру керек, экстрагенитальдық аурулары бар ма, жоқ па, соны анықтау керек, кіші жамбас қуыстарын УЗИ-ға түсіру керек, инфекцияларға тексеру керек, яғни қан арқылы немесе ПЦР анализдері арқылы көреміз. Соңғы жағдайларда жатыр мойынның онкологиялық жағдайлары жасарып келе жатыр. Әйелдерде ең бірінші триместрде болатын өзгерістер бұл жүрек айну, көкірек ісіну, іштің төменгі жағында ауырсыну. Өйткені жатыр кішкене көлемінен үлкейе бастаған кезде бұл жатыр жан жағындағы сүйектерге бір связкалармен байланған. Ол керілу сезімі болады да, соған байланысты ауырсыну болуы мүмкін. Әйел адамның психологиялық, эмоционалдық жағынан кішкене лабильный деп айтамыз ғой. Бұл да жа гормональдық өзгеріске байланысты өте сезімтал болады, жылап қалады дегенде, я ашуланшақ болады. Жүрек айнуға келетін болсақ, бұны жалпы токсикоз деп те айтады, немесе жүктілікте қысу деп айтады. Бұл дәрежесіне қарай бөлінеді. Жеңіл, орташа, ауыр түрінде. Бұл жеңіл түрінде тек қана бір кішкене жүрек айнып таңертеңгі уақыттарда болуы мүмкін, ал ауыр түрлерінде күніне бірнеше рет қысу деген сияқты. Бұл әрине бұл кезде әйел адам көп мөлшерде сұйықтық жоғалтады, және ішіндегі барлық витамин минералдарын жоғалтып алады. Сол үшін бұндай жағдайда дәрігерге қаралып, жаңағы мүмкін ауруханада емделу керек. Сол үшін бұл триместрде мүмкін болса әйел адам әртүрлі жаңағы дәрі дәрмек болсын, иә, рентгенологиялық тексерілулер болсын, химиялық бір жаңағы шаш бояу сияқты, иә, әртүрлі химикаттарменен байланыс ұзақта болуы керек. Өйткені бұл тікелей баланың өсіп жатқан организміне әсер етеді. Жүктілікті жоспарлаудың барлық кезеңі маңызды. Сау ұрпақты дүниеге әкелу үшін уақытылы тексеріліп тұруды әдетке айналдырыңыз. Біз тікелей эфирдеміз. Генетик дәрігер Назым Төлегенқызы, сізден бастап сұрақ, я жүктілікті жоспарлаудың маңызын айтудамыз. Баланың болашақ, баланың дені 100% сау болу үшін осы 3 триместрдегі әйелдердің тексерілуі, скринингтің маңызы неде? Қай триместрда біз іштегі шарананың қандай да бір аурудың белгісі бар ма, жоқ па, қалай анықтаймыз? Жалпы енді пренатал скрининг деген қазіргі біздің елімізде өте маңызды. Себебі ол скрининг болашақ ұрпақтың денінің сау болып аман есен келуіне өте маңызды рол атқарады. Негізі пренатал скрининг ол диагноз емес, оның нәтижесімен диагноз қоймаймыз. Десе де біз ол арқылы хромосомалық патологиялардың, сонымен қатар туа пайда болатын ақаулықтардың балаларда болу мүмкіндігін жоғары екенін көрсете алады осы диагностика арқылы. Пренатал скрининг ол кешенді диагностика. Ол әйел адамның жүктілік мерзімінде бірінші, екінші, үшінші триместрі
кезінде оны біз қолдан аламыз. Мына жақта жүкті ананың суреті бар екен. Мысалы, алып айтсақ, жүктіліктің алғашқы триместрінде бізде бірінші скрининг жүргізіледі. Ол жүктіліктің 10-шы және 13-шы және 6-шы күн аралығында жүргізіледі. Бірінші бізде УЗИ скрининг жүргізіледі. Ананың құрсағында баланың ұрықтың размері, оның жүктіліктің мерзіміне сай өсіп жатыр ма. Сонымен қатар УЗИ маркер деген бізде медициналық ұғым бар. Оған не жатады? Ол жаға кеңістігінің қалыңдығы, мұрын сүйегінің ұзындығы және көпшік сүйегінің өлшемдері өте маңызды. Осы жаңағы 10-шы және 13-шы 6-шы апта аралығында УЗИ-ді міндетті түрде өту керек. Одан ерте болмаса кейін өтсе, оның размерлері өзгеріп кетеді. Сол осы аралықты жүкті әйелдердің есіне саламын, уақытын өткізіп алмай өткізу керек. Осы УЗИ диагностикадан кейін барып біз келесі жаңағы ананың сары сулық маркер деген бар, сол анализге талдау жасалынады. Ол жерде бізде ПАП, ХГЧ деген өте жоғары көрсеткіштер бар. Сол көрсеткіштерді генетик дәрігер қара отырып, жүкті әйелде хромосомалық патологиялар бар ма, жоқ па, тұқымға ұлайтын аурулардың көрсеткіші жоғары ма, соған талдау жасай алады. Сондықтан бұл кезеңдегі тексерістен қалмауымыз керек. Әрине, бірінші триместр өте маңызды болып саналады. Егер де осы бірінші триместрде қандай да өзгеріс болса, генетик дәрігер ары қарай жүктілікті жалғастыра ма, болмаса үзеді ме, үзу үшін оған көрсеткіш болу керек. Анализдер жасалынады. Оны бізде пренатальды диагностика деп аталады. Оны процедураны жүргізудің арнайы амбулаторлық және стационарда жүргізіледі. Арнаулы маман, дәрігер, акушер-гинеколог және ультрадыбыстық диагностиканың бақылауы арқылы балаға ешқандай зияны келмейтін, баланың ананың іші қуысы арқылы баланың биоматериалын алып, оған генетикалық сараптама жасалынады. Қандай аурулар, тұқым қуалайтын аурулардың бар ма жоғын анықтаймыз дедік. Ең жиі кездесетін, баланың болашақ өміріне кері әсерін тигізбейтін қандай аурулар осы уақытта анықталады? Жаңағы айтып отырмыз ғой, бірінші хромосомалық аурулар болуы мүмкін. Хромосомалық аурулар қазір бізге белгілі Даун синдромы, Тернер синдромы, Эдвардс синдромы, сонымен қатар Патау синдромдары осы кезеңдерде анықталуы мүмкін. Әрине, оны бірінші скрининг арқылы оған қауіпті топтарды біз анықтаймыз жүкті әйелдерде. Содан кейін барып, біз оларды пренатал диагностикаға жібереміз. Пренатал диагностикада біз ұрықта сол хромосомды патологиялың бар ма, жоқтығын анықтай аламыз. Сонымен қатар бізде УЗИ диагностикасында, мысалы, ұрықтың анатомиялық көлемдеріне тоже нерв түтігінің ақауларында көре аламыз. Мейінің жалпы жұлының дамуы бар ма? Мей жұлын дұрыс дамып жатыр ма, өзгешеліктер бар ма, соған бәріне талдау жасай аламыз. Сондықтан бірінші триместрдегі скрининг өте маңызды. Және де бізде екінші триместрде тоже скрининг бар. Ол жүктіліктің 18-ші және 20-ші апталықтарында жүргізіледі. Ода осы жаңағы УЗИ диагностикасы жүргізіледі. Ол кезде екінші триместрде бізде УЗИ арқылы ананың ішіндегі ұрықтың жалпы ішкі құрылыстарына біз көре аламыз. Жалпы 95% жағдайда біз ұрықтың аномалияларын, патологияларын біз көре аламыз. Мысалы, жүректе патология бар ма, болмаса орталық жүйке жүйесінде, асқазан ішек жолдарында мысалы, органдар қалай дамып жатыр, патология болып жатыр ма, ақаулармен дамып жатыр ма. Егер күрделі ақаулар болса, мысалы, оны түзетуге келе ма, келмей ма, соның бәріне жоғары көрсеткіш арқылы тағы да біз генетик дәрігерге жібереміз. Генетик дәрігер бірінші триместрдегі жаңағы ананың сары сулық сұйықтағы маркерларына және жаңағы УЗИ-дің қорытындысына сүйене отырып, анаға, мысалы, пренатал диагностикада екінші триместрді жіберуі мүмкін. Осы кезде атын білмей тұрмын, енді көп қыз келіншектер генетикке тексеріске жібергенде
кіндіктен инені ғада бір тексерісті жасайтын әдіс бар деп, содан барлығы қашады. Бұл қандай әдіс, және ол қандай ауруды анықтайды. Көбінесе біз сенімхат жазып, өз еркіммен бас тартам деген дүниелерді жазамыз. Ондай менде де болған, менде жаздым, жасыма байланысты. Бұның маңыздылығы неде? Мен айтар едім барлық қыз-келіншектерге, енді бұл жағдай арнаулы көрсеткіштермен жасалып жатыр. Оған қорқудың қажеті жоқ. Сіз өзіңіздің денсаулығыңызды аяйым деп, мысалы, баланың, болашақ баланың денсаулығына сіз көбірек ойлауыңыз керек. Ол жаңа айтып отырмын, ол амбулаторлық жағдайда, стационарда арнаулы маманданған дәрігерлердің қадағалаумен жасалатын диагностика. Жаңа айтып өткеніңіздей, арнаулы бізде ананың іш қуысына, инвазивті дегеніміз, іш қуысына ине арқылы баладан белгілі бір биоматериал алады. Ол биоматериалдардың түрлері жүктіліктің мерзіміне байланысты болады. Мысалы, алғашқы, мысалы, 9-13 апталығында варсин хорион деп аталады, хорион талшықтары. 14-ден, мысалы, 18 апталық аралығында плацента болады. 18-20 апта аралығында амниотический жидкость дейді, амниотикалық сұйықтықтар болады. Сонымен қатар, жаңағы 19-21 апталық аралығында кіндік бауынан қан алады. Енді оның барлық процедураны жүргізгенде белгілі мөлшерде балаға зиян тигізбейтін, анаға да зиян тигізбейтін қадағалап отырып жасалынады. Әрине, ол процесі жасау алдында ана да өзін келісім береді, қандай рисктер болады, не анықталады, оның бәрін айтылады. Жаңа сұрағыңыз дұрыс айтып өттіңіз, қандай ауру не үшін жасалады, не үшін ата-аналар қорқады деп. Оларда бірінші хромосомалық патологияларды, мысалы, Даун синдром, Дауна, синдром Эдвардс, Патау синдромы, Тернер, Клайнфельтер деп, сондай диагностикалар жүргізеді. Сонымен қатар, осыншы екінші триместрдің кезінде, сонымен қатар, қазір тек қана хромосомалық емес, моногенді патологияларды да анықтауға болады. Мысалы, қазіргі кезде... Ол қандай патологиялар? Мысалы, миодистрофия Дюшена деп, қазір, мысалы, спиналды бұлшықеттік атрофия дегенімізде. Одан басқа да көп деген ауруларды, мысалы, ол баланың қанынан алып, оған ДНК және молекулярлық генетикалық жасап, оларды балада бар ма, сол ақау жоқ па, соны анықтай алады. Ал үшінші триместрді генетика тексерілуге жібереді ма? Үшінші триместрде ол скрининг деп аталады, генетик емес, скрининг. Ол жақта үшінші триместрінде бізде аналарда тағы да УЗИ жасалады. Егер де екінші триместрде балада жүректе қандай болар, ақаулар болса, үшінші триместрде одан анықтай, ішкерлей тағы да жалпы көлемде қарайылады. Сонымен қатар, ұрықтың дамуы мерзіміне сай ма, сай емес па, плацентарлық қан айналым, осынан барлығын қарап тексереді. Түсінікті, жақсы, рахмет. Гауһар Сұлтанғанқызы, сізбен бірнеше эфирде осы студияда Даун синдромы болсын, ДЦП болсын, аутизм болсын, көп тақырыпта кеңес алдық. Жүктіліктің қай триместрында бұл аурулар анықталатын көрермендерге тағы түсіндірейік. Бұл аурулар емделе ме, жоқ па? Неге жүктілік баланың болашақ денсаулығы үшін тексерістердің маңызын тағы айтайық көрермендерге? Жаңа ғана генетик ханым айтып кетті, да қай триместрда қандай не үшін жасалынатын. Енді айта кететін болсақ, бұл әрбір ана өзіне деген жаңағы міндеті ғой ол. Өзіне деген міндеті, неге десеңіз, дүниеге дені сау баланы әкелу керек. Сол мақсатта жасалады. Енді бұл біздің медицинаның соншалықты дамығандығын... Бұрын үшін әрсе білмеді біздің аналарымыз, білінген жоқ. Ол диагностика ол туылған балдарда да болған жоқ. Көп жағдайда бұрын шетінеп кетті деген сөздер көп айтылатын, болмаса түсініксіз балдар болды деп айтылатын да. Қазіргі тұрғыда мынандай медицинада тұрған кезде неге осының бәрін жасамасқа? Көп жағдайда болады, ата-аналар жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, жас аналар көбінде өздері қарсы болып жасатпайды, өздері қолдарынан жазып береді. Кей жағдайда болады, бұл диагноз, генетиктер диагнозды қойып берген күнде де ата-аналар... Сұрақ қойып береді, иә? Болу мүмкін деген осындай вероятность 80% болмаса 70% деп солай жазып береді өздері, да осындай болу, да осылай ақаумен бала туылуы мүмкін деген. Кейбір аналар оған да қарамай, оны баланы дүниеге әкеліп жатады.
ондай балдарда қазір өте көп. Сондықтан медицина дамса да, барлығын алдын ала анықтай алсақ та, жаңа ДЦП-мен, аутизммен, басқа да неврологиялық аурулармен, тұқым қуалайтын аурулармен туатын балалар көп, иә? Иә. Енді тұқым қуалайтын аурулардың ішіне тоқтай кететін болса, жаңағы именно хромосомды аурулар ғой, көбіндегі жаңағы спинальная мышечная атрофия деп кетті, да? Дюшена болсын, болмаса жаңағы Дауна болсын, или же Ландау-Клефнера, ол аурулардың барлығы енді сол туғаннан іште жатқанда өзі сондай өзгеріспенен, ақауменен туылатын балдар. Ал егер тоқтай кететін болса, жаңа сіз айтқаныңыз, ДЦП дедіңіз, аутизм дедіңіз. Енді ол ондай жағдайларда, енді ол оның да несі этиологиясы көп қой. Себептер өте көп. Сондықтан да олар туғаннан кейінгі жағдайда да болуы мүмкін. Бала қалыпты жағдайда босанған балдарда да уақыты келеді, дамуы мүмкін. То есть оны да енді бірден сол кезде көп жағдайда келіп ата-аналар айтып атады. Сондай балдардың ата-аналары неге менің осы аяғым ауыр кезде маған осылай неге айтпады, неге осылай диагноз қойылмады, маған өже жасалынды ой, неге осылай айтпады, осылай айтқанда мүмкін мен бұл баланы дүниеге әкелмес бедім деген сондай сауалдарда туып атады. Сондықтан енді бүгінгі таңдағы медицинадан осындай дамыған кезіндегі жағдайда әрбір ана бала дүниеге план деп айтамыз ғой біз, енді жоспарлауды енді осы генетиктен басталу керек. Генетиктің соның кеңесімен басталу керек менің ойым бойынша. Альмира Еркінқызы, педиатр дәрігерге барған кезде жас ана болсын, үшінші, төртінші сәби болсын, сіздердің алғашқы қоятын сұрақтарыңыз алдымен үйге келесіздер ғой. Қалай босандыңыз, жүктілік қалай өтті деп сұрайсыз. Ал біз педиатр дәрігер тек қана баланың денсаулығына жауапты маман деп білеміз. Оны не үшін сұрайсыздар? Оның маңыздылығы неде? Өзіңіз босандыңыз ба, кесір тілігі ме деп бәрін сұрап жатасыздар, иә? Міндетті түрде балаға ең алғаш дүниеге келгеннен кейін роддомнан келеді ғой, яғни келеді, үйге келгеннен кейін патронажға педиатр дәрігер міндетті түрде 3 күн көлемінде барады. Келген кезде біз акушер гинекологтан кейін біз қабылдап аламыз баланы. Өйткені баланың денсаулығы қандай жағдайда екенін, қандай жүктіліктен өткенін, қандай аурулардымен ауырғанын барлығын бізге білу міндетті. Өйткені біз болашақта болатын аурулардың болжам жасай аламыз, не болуы мүмкін, балада қандай көріністер болуы мүмкін, егер де қандай да бір жаңағы жыныстық жолмен жұққан аурулар болса, немесе генетикалық тұрғыда жаңағыдай ақаулар болатын болса, балада қандай клиникалық көріністер болуы мүмкін екендігін ата-анасына түсіндіреміз. Яғни анасы баладан ондай клиникалық көріністер болса, сіз маған келіңіз деген сияқты, ары қарай біз қандай тактика жүргізетініміз туралы міндетті түрде жалпылама консультация жүргіземіз, ананы дайындаймыз, балаға қандай уход дейміз ғой, яғни күтім керек екендігін барлығын түсіндіріп өтеміз балаға. Қалай дамиды, қалай күтім жасау керек, қалай шомылдыру керек, қандай қылықтар көрсетеді, қаншалықты өзінің жасына сай дамитындығын барлығын қарап кетеміз балада. Маңызы сода. Жүкті әйелдерде кейде болады енді өмірде, иә, егіз балалар жатырда дамиды, бірақ генетик немесе УЗИ арқылы бір баланың дамуы қалыпты, ал екіншісінде бір ақау болатын жағдайлар кездеседі ғой өмірде. Ондай кезде не істеу керек жүкті ана? Әрине, мысалы жүктіліктің алғашқы триместрінде біз УЗИ скрининг жасаған кезде осы ананың құрсағында сәбидің бір ұрықты болмаса екі ұрықты егіз балалар ма, бәріне анықтай аламыз. Жаңағы УЗИ скрининг жасаған кезде балаларды маркерлеріне қараймыз, өсу дамуы мерзіміне сай ма, егер де кешеуілде болып жатса, болмаса жүректерінде бір ақау болып жатса, орталық жүйкелі жүйесінде ақау болып жатса, онда міндетті түрде генетиктің консультациясына жібереміз. Генетик дәрігер қарайды, қай мерзімде бірінші триместрінде анықталды ма бұл патология, болмаса екінші триместрінде анықталды ма. Если екінші триместрінде, мысалы 18-21 апталығында анықталса, оны инвазивті диагностикаға жібереді. Пренаталды инвазивті диагностика, жағына инемен баланың биоматериалын алып, оны ДНК сараптамасынан жасап қарайды. Егер де жаңағы екі, бір жаңағы, не деп айтады, бір жатырда
бір рухта дамитын бес, екі рухта дамитын баланың біреуінде ақау болса, сол баланың жүктілікті тоқтатуға бола ма, жоқ бір-біріне барлығы байланысты ма, екеуі де сол? Әрине, бірге байланысты. Бірге байланысты, оны тоқтата алмайды. Біріншісін оны ешқан тоқтата алмаймыз, әрине. Оны енді жүктілікті жалғастырамыз ба, мысалы, балада генетикалық ақаулар дейміз, сонымен қатар жаңағы туа біткен ақауларды дамуы мүмкін ғой ішінде. Оларға қосымша мамандарды шақырамыз, мысалы, кардиолог мамандары. Кешенді мамандары. Кешенді мамандары. Неонаталды хирургтар болуы мүмкін. Солармен бізге медициналық консилиум деген болады. Ол жерде генетик дәрігер, акушер-гинеколог және керекті мамандардың барлығын кеңесін алып, жүктіліктің тағдыры шешіледі ол жерде. Жүктілікті жалғастыру керек па, әлде өзу керек па? Егер жалғастырған жағдайда туылғаннан кейін қандай шаралар қолданылады? Соны психологтың да мысалы консилиумға қатысу керек, өйткені анаға түсіндіру керек. Егер де анықталған жағдайда. Жаңада Гаухар Сұлтанханқызы айтып жатыр, неге жүктілік кезінде ескертпедіңіздер дейтінде жағдайлар көп. Өйткені сіз көп деген науқас балалармен бірге қанша жылдан бері қызмет етіп келе жатырсыз. Иә, бізге хабарласып сауал қоям деген көрерменімізді байланысқа қосайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз, аты жөніңіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Сауалыңыз қандай? Амансыз ба, Тараз қаласынан Жұлдыз болады есімім. Мен бірінші баламды көтерген кезде менде алғашқы екі айында қатты тактикпіз болды да, прям ештеңе азымның ішке ештеңе іше алмай, только системамен ғана отырдым. Бір жарым екі айдың көлемінде созылды, одан кейін бірақ ештеңе менде андай тұмауда ештеңе болған жоқ. Не кезінде жүктілік кезінде ше, и 38 апта 5 күнде менде отслойка болды. Қан ішке жетіп, бала жұтып, бала почти өлі туылды да, бірақ әйтеуір ивл аппаратта жатып, бала аман қалды, өзі демалып кетті, бірақ дцп болып қалды туғаннан. Қазір екі жас екі ай балама. Енді соны қазір невропатологтарға тексерсек, айтады, біреуі отслойканың кесірінен дейді дцп болғаны, ал біреуі екі жас үш ай, бала іште жатқанда екі ай үш айында басы дұрыс дамымаған дейді. Сол невропатологтардың бірі анау жаңағы мрсін эгосын барлығын көреді, біреуі жоққа шығарады, біреуі бар дейді. Қайсына сенеріміз де білмейміз де. Қазір дцп бар ма жоқ па, соны анықтай алмай тұрсыз иә сіз? Жоқ, дцп бар ғой, бірақ себебі да отслойканың кесірінен дцп бола ма бала? Түсінікті. Енді кез келген ана баласы осылай дүниеге сырқат болып келсе, себебін іздейді, қай жерден қате кетті дейді, уайымдайды иә. Екі жағдайда да екі түрлі дәрігерлер айтып тұр. Сіз не дейсіз? Енді мен бұл кісі айтып отыр ғой, мрт-сы бар, бүкіл қағазда өткізген диагностический нелер бар деп та, обследованиялар. Соларды қарап мен точно айтар едім, оларды енді қазір мүмкіншілігі жоқ. Сіз онда қазір редакторларға телефон номеріңізді қоймаңыз, WhatsApp желісі арқылы. Үйде қағаздарыңыз бар ғой тексерілген? МРТ-сын жіберіңіз. МРТ-сын барлығын жіберіңіз. Гаухар Сұлтанханқызы сізге эфир біткеннен кейін өзінің нақты жауабын айтатын болады. Айтамын, міндетті түрде. Эфирден тыс қызым бір жас жеті айға толғанда жоспарсыз бір жүктілік болды менен. Менде ше бір үш аптасында өзіміз өзі түсіп қалды. Потом біз өзіміз күйеуіміз екеуміз барлығын тапсырдық, герпес витамин вирус барлығына тапсырдық, бізде бәрі жақсы. Енді қазір жеті ай өтті сол бала түскеннен кейін, енді жоспарлап жатыр. Бірақ енді әлі алла беріп жатқан жоқ. Ең алдымен жүктілікті жоспарлаймыз деп міне көрермендерге үнемі айтқаннан кейін кәдімгідей барлық сараптамалардан өтіп барлығын жақсы нәтижемен дайындалып жатыр. Қазір енді студияда гинеколог жоқ, бірақ дегенмен де қандай кеңес бересіздер? Енді біріншіден бұл кісінің жаңағы дайындалып бүкіл анализдарын тапсырып, бұның алдындағы бір баласы түсіп қалғаннан кейін әрине міндетті түрде обследование жасау керек. Ол неліктен бала түсіп қалды? Көп жағдайда бір алғашқы срогында 7-8 аптасында түсті деп отыр бұл кісі да бірінші. Ол кездерде көбінде мынау инфекцияның кесірінен болады
Вот. Кейбір инфекциялар болады, осында беременность, жүктіліктің алғашқы кезінде түсіп қалатындай. Оның енді бұл кісіге мен айтатыным, бүкіл анализдарын тапсырыпты, енді өзі план жоспарлаватыр екен, енді міндетті түрде соның бәрін гинекологқа алып көрсету керек. Гинекологпенен ақылдасу керек. Жетай, аз уақыт па? Енді жыл, енді мүмкіншілік болса, бір жылға дейін қоя тұрғаны дұрыс болар еді. Бұл жағдайда да, егер гинеколог қарап, сіздерде инфекция бар, емделу керек дейтін болса, онда ем қай уаққа созылады, сол уақыт емді алу керек. Сосын барып, уже кейінгі контрольный анализдары таза болып, бәрі таза болып шыққан кезде ғана, сол кезде ғана уже планировать ету керек беременности. Жұлдыз? Сізге түсінікті ғой барлығы, байланыстан үзілмеңіз, біздің редакторларға WhatsApp желісіне барлық суреттеріңіз, анализдеріңіз, сараптамаларыңыз жібересіз. Біз ұлттық арнада тікелей эфирде баланың даму, ауруларды алдын алуға бола ма, жүктіліктің маңызы және келесі бөлімде де баланың денсаулығына дамуына қатысты дәрігерлер кеңес беретін болады. Ұлттық арна қосулы болсын. Бір жасқа дейін бала неге ай сайын медициналық тексерістен өтуі керек? Бұл кезде қандай аурулардың белгілері байқалады? Теледәрігерлер айтады. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Біз осы апта бойы балалардың денсаулығына қатысты ең өзекті тақырыптарды талқылайтын боламыз. Осы студияда бүгін баланың дамуы, ауруларды алдын алуға бола ма деген сұрақтарға генетик, невролог, педиатр дәрігерлер жауап беруде. Жалпы биыл 2022 жылы елімізде 168951 бала дүниеге келген. Бүгін осы сағатта 651 бала жарық дүние есігін ашты. Әрине, осы балалардың барлығының денсаулығы 100% мықты болғанын біз де, ата-аналар да, туыстар да қалайды. Ал енді бір жасқа дейін баланың бойы, салмақ қосуы, оның даму көрсеткіші дейді педиатрлар. Жалпы бір жасқа дейінгі тағы да қандай мамандардан тексерістен өту дұрыс, аналар, ата-аналар неге назар аудару керек, профосмотр, яғни медициналық тексерістің бір жасқа дейінгі баланың бойындағы ауруларды алдын ала анықтауға мүмкіндігі бар ма, қандай мамандарға ұлдарды, қыздарды тексерткеніміз жөн. Осыны алдымен бейне материалдан көріп алайық, одан кейін студиядағы мамандар кеңестермен бөлісетін болады. Тікелей эфирге хабарласыңыздар, WhatsApp желісіне сауал жолдаңыздар. Балалардың даму барысында тіпті шағымы болмаған күнде де алдын ала тексерістер, оны профосмотр, скрининг деп атаймыз, осындай тексерісті жүргізу арқылы баланың жалпы жағдайына шолу жүргізеді. Мұндай тексерістерді өткізу баланың даму кезіндегі қандай да бір аурулардың немесе денсаулығына қатысты кінәраттардың дер кезінде анықталып, уақытылы ем амалдарын жүргізуге мүмкіндік береді. Алайда көп атана балаларын бір жасқа дейін ғана медициналық тексерістен өткізеді, ал бір жастан кейін баланың дамуындағы өзгерістерді анықтау үшін тексертуге қаншалықты жиі барып тұрады. Осы төртінші балам ғой, төртінші баламды әлі үлгермедім сол өткізуге. Только туылған кезде бір айлықта қараздық, қазір енді қолым тимей жатыр. Енді құдай қаласа кейін өтемін ғой, жайдан жай бала ауырмаса, если честно, лишний раз бармаймын поликлиникаға. Енді ауырса апарамын. Бір жасқа дейінгі керек медосмотрдың бәрінен өткенбіз, ал қазір айтсам, білмеймін, өйткені қазір көп медотводтар бар, баланың аллергиясына байланысты, басқа да денсаулықтарына байланысты. Балам денсаулығы жақсы болып тұрса, онда жиі баруды қажеті жоқ ойлаймын, себебі жиі баруға менің уақытым жоқ. Бір тере екі жас аралығындағы балаларды скрининг жүргізген кезде, мұнда физикалық, психикалық дамуына назар аударады, яғни баланың бойы, салмағы, баланың жүріс тұрысы, сол жүрісінің өзі бала аяғын қаншалықты анық басады, немесе аяғын ұшына баса ма, баланың эмоциясы, түсіну, қабылдау жағдайы, сөйлеудің өзі қанша сөздіктен тұрады, міне осының бәріне назар аударылады. Егер осы уақытта баланың денсаулығына назар аудармаса, жасына сай дамуындағы кемшіліктерді аңғармай қалуы әбден мүмкін. Бала сөйлемейді, сыртқы ортамен айналыспайды, бір ғана ойыншықтармен ғана ойнайды, басқа ойыншықтарға қызығушылығы жоқ, басқа балалармен ойнамайды, тек қана өзімен өзі ойнайды. Міне осы қызыл флажоктар, мысалы, болашақта аутизмнің белгілері де болуы мүмкін. Дәл осы кезде осыны анықтап біз емдемейтін болса, кейінде 6-7-8 жасқа келген кезде бұл мүлдем бала тұйықталып, сол аурудың салдары аутизмдік жағдай емес,
ауру алып келу мүмкін. Сіз балаңызды 1-2 жас аралығында уролог дәрігеріне алып келсеңіз, біріншілік көретін бұл жерде сыртқы жыныс мүшелерінің физиологиялық дамуы және жасына сай ма, сай емес пе. Кіші балаларда өздері айта алмайды, бірақ кіші дәретінің бұзылуы физиологиялық, кейін патологиялық ауысы мүмкін. Бұл жаңа қуып және бүйрек жүйесіне қатты ауырлық түсіреді. Егер 1-2 жаста баланы уролог дәрігерге тексертпесеңіз, оның салдары? Крипторхизм, яғни жұмыртқаның төмен қарай түспеуі, ен қалтасына түспеуі, бұл бедеулікті алып келеді. Балам суықты жақсы көреді, салқын еденге басын қойып жатып алады деген жаңа ата-аналардың тарапынан шағымдар түсіп жатады. Бұл нағыз осы аутизм жағдайының алғашқы белгілері болып саналады. Ал бұл белгілерді ерте анықтау үшін баланы тексерістен өткізу керек. Ал ата-аналар баланы скринингтен өткізу туралы біле ме? Жоқ, оны білмейді екен. Балаларды скринингтен өткізуді білмесе? Жоқ. Өзір шақырады, манту неге сонда. Мен ойымша ол керек жоқ деп ойлаймын. Балаларды скринингтен өткізу деген не екенін білмеймін. Оны сізден бірінші рет естіп тұрмын. Және ол қауіпті ма, жоқ қауіпсіз ба, ол жағына жауап бере алмаймын. Скринингті өту балалардың денсаулығына ешқандай да зиян тигіздірмейді. Керісінше, ультрадыбыстық дейміз басқа да құралдарды пайдалану арқылы осы скринингті жүргізген кезде біз қауіпті емес дамып жатқан нәрсені дер кезінде анықтап, соны емдеп, керісінше баланың денсаулығын түзетеміз. Елімізде 18 жасқа толмаған балаларға скринингтен өту тегін. Сол үшін балаңызды жыл сайын медициналық тексерістен өткізіңіз. Бала денсаулығына ата-ана жауапты екенін ұмытпаңыз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Біз осы апта бойы балалардың денсаулығына қатысты барлық тақырыптарды қамтимыз. Бүгін дүйсенбі, баланың дамуы жүктілік кезінде оның денсаулығына қалай әсер етеді, жүктілікті жоспарлаудың маңызы туралы айтудамыз. Жаңа бейнематериалдан өздеріңіз де көріп естіп отырсыздар. Көп жағдайда бала ауырмаса, артық біз дәрігерге тексеруге баруға уақытымыз жоқ деп сылтауратамыз. Оның қатысы не дейміз? Немесе мүлде медициналық тексерістің бала денсаулығы үшін маңыздылығынан хабар жоқ болып жатыр, иә? Уақыты жоқ. Кейін апарам деген бұл жауапсыздық па, жоқ әлде өз баласына жан ашымағандық па? Не айтамыз көрермендерге? Не істеуіміз керек баламыз дені сау, ауырмай өсу үшін? Енді бұл әр ата-ананың өзінің жауапкершілігі ғой. Енді оның жауапкершілік деп, жауапкершіліктің жоқтығы деп айтуға болмайды. Енді бұл да бір қазіргі мынау қарпалысқан өмірдегі әр адамның өзінің бойындағы жағдайлар шығар деп ойлаймын. Но бірақ дүниеге бала әкелген соң оны міндетті түрде оған жауапкершілік өте жоғары болу керек. Оны қазір бала түгіл үлкен адамдарда скрининг жүргізеді, иә? Қазір әр жастағы. Осы үлкен адамдардағы жүргізетін скринингтердің арқасында қазір көп ауруларды алдын ала анықтап, алдын ала анықтап, оларды көп жағдайда сол алдыңғы енді басталған сатыларында емдеп, қалпына келтіріп отырған жағдай. Ол қазір не емес, секрет емес, да? Сондықтан енді әр ата-анаға айтатын болсақ, әр ата-ана дүниеге баланы әкелдің ба, сол баланың өсіп мектепке дейінгі жағдайында бір жасқа шейінгі баланы, например, бір жасқа дейінгі бала, қазір педиатр ханым да айтып кетеді, қаншалықты оның баланы скринингтен өткізіп отыру керек екен. Ал бізге невропатологқа, например, бір айлығында алып келеді баланы. Бір айлығында біз баланы көрген уақытта, біз әр балаға өзіміз оценка береміз. Мына бала егер де группа риска болатын болса, анасына біз даже қолына жазып береміз. Үш айлығында келу керек. Ал үш айында келген соң тағы қараймыз. Өзгеріс бар ма, жоқ па? Егер де риск болатын болса, алты айында кел деп. Кейбір балдарды біз ежі кварталына қараймыз. Кейбір балдарды ай сайын қарап отырамыз. Ал егер де жақсы болатын болса, онда алты айлығында кел деп айтамыз. Болмаса бір жасында кел деп айтамыз. Сондықтан әр балаға біз өзінің сол жеке көзқараспен қараймыз. Гаухар Султанханқызы хабарласып тұр. Ұялы телефоннан көрерменіміз байланысқа қосайықшы. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Аты жөніңіз, айта қойыңыз сауалыңызды. Амалсыздар, мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Есімім Самал ғой. Самал, сұрағыңызды қоя қойыңыз. Алло? Иә, айта беріңіз, Самал, естіп тұрмыз. Мен балам бір жас үш айда. Туылған кезде балам басын түсірдім. Неге? УЗИ-ға. Онда ешқандай не жоқ, телефон давление жоқ деген, да? Енді мен кеше екі күн алдына апарып түсірсем, телефон давление деп тұр. Баланда жүрісіне давлениеге байланысты шалқалап жылау, ондай бір несі жоқ. Белгілері, иә?
УЗИ-ге не үшін жіберді сізді? Қандай көрсеткіштер бойынша, я? Балаңыз жылайды ма, дұрыс ембей ме? Қандай сауалыңыз бар, Гауһар Сұлтанханқызы? Енді бұл кісі айтып отыр ғой, маған солай диагноз қойды, бірақ балада ондай шағымдар жоқ дейді. Шалқалап жылауы болмаса, құсу. Біз енді мынау қазіргі таңда внутричерепное давление деп бәрілі айтады да, бар жоқ болмаса әр балаға. Енді ол да, оны да өте орынды дұрыс деп айта алмаймын, барлығына бірдей олайды қою. Оны қою үшін оның клиникалық белгілері болу керек. Қандай ол клиникалық? Клиникалық белгілері баланың мазасыздығы. Жылауы, иә? Жылауы, құсуы, баланың емгеннен кейін, прям фонтанны деп айтамыз, құсуы, оның сосын шалқақтап жылауы, артқа қарай шалқақтап жылауы, сосын біз неврологтар қараған кезде оның тонусын қараймыз, тонустарының жоғары болуы. Тонусын жоғары деген не? Қарапайым тілмен? Біз қарапайым тілмен қарағанда, біз нелерін қараймыз. Аяқ қолын созып, иә? Иә, аяқ қолын қараймыз баланың да, мынау бұлшық еттерінің тонустарын қараймыз, міндетті түрде рефлекстарын қараймыз да, осы рефлекстар да жоғары болуы мүмкін, олардың зоналары да үлкеюі мүмкін, мынау бұлшық еттерінің тонустары жоғары болуы мүмкін, осыған қарап. Құрысып жата ма сонда? Көбінде тырысады, тонустары жоғары болады. Соған қарап, сонда клиникалық белгілеріне қарап, біз айталамыз, иә, балада бас миының давлениесінің кішкене көтеріңкі жағдайы бар деп. Ал бұл кісі айтып отқан жағдайына мен ойлап отырмын, УЗИ-да, екінші УЗИ жасағанда, енді кішкене жайлы межполушарный пространствада кішкене үлкендеу болып көрінген шығар, болмаса желудочныйларында кішкене үлкендеу болғанша қарыншалар, менің ішінде қарыншалар болады ғой, солардың да размерлары үлкендеу болған шығар. Но бірақ мен айта кетер едім, көп жағдайда мынау УЗИ-ді жасаған кезде УЗИ-ді жасаған УЗИ дәрігерлері солай жазып береді, расширение деп. Ол соған қарап көп жағдайда от үлкейген, болмаса несінен жоғары, мына пространство үлкен, давлениесі бар деп береді. Жоқ. Бала туған кезде баланың миының бас сүйегінің ішіндегі, баланың бас сүйегінің ішіндегі, мынау да сүйектің ішіндегі мидың көлемі, например, ол миға, ол көбінде ол 80-90% судан тұрады. Сондықтан да бала әлі дұрыс дамымағанда, бала туған кезде ол, біз айтамыз қой, морфологиялық әлі дамымаған деп, бала әлі сөйлемейді, оның эмоциясы өте ай сайын дамы отырады. Сондықтан оның 80-90% судан тұрғаннан кейін, оның ішінде пространствасы болу керек. Мұй өседі ғой. Жаңа туған баланың миы 150-200 грамм болатын болса, ол бір жасқа келген балада уже 901 килограмм болады мидың салмағы. Енді сол пространство бар, сүйегіде өседі. Сүйегіде бірінші айда 1,5 сантиметр, сосын келесі айларда 1 сантиметрден өсе өтіратты бас сүйегі. 6 айдан кейін уже 0,5 сантиметрға өсе өтіратты. Сол сияқты ішіндегі мида өсе отырады баланың. Сондықтан мынау межполушарный пространствода көбінде осы жерге қарап, УЗИ-ді үлкен радиончокпен қарайды ғой, қарайтыған мына жерде орын бар дейді. Ол орын жаңа туған балада болу керек, ол орын бір жасқа дейінгі балада болу керек, ол пространство, ол біз айтамыз ғой, нормальный явление деп айтамыз. Бізге хабарласқан жаңа көрерменімізбен байланыс үзілген екен, егер де сіз айтқан басты белгілер болмаса, демек басының қысымы жоқ деген сөз, ол балада? Ол балаға, біз енді біз қағазды емдемейміз, ол балаға мына неврологиялық невропатолог көзі қарайды, егер ешқандай клиникалық белгілер көрмесе, оған емнің керек жоқ. Но егер бала қалай даму сатысында қалай болды іште жатқан кезде, маловодия, многоводия болды ма, угроза болды ма мамасының жүкті кезінде, болмаса бір хронический аурулары болды ма, или острый аурулармен ауырды ма, соған қарайды, сосын баланың туған кездегі жағдайы қалай болды. Бала сразу туғаннан кейін сразу айғайлады ма, сосын қалай, сол осыларға қарап, егер балада гипоксия алған жағдай болған болса, ондай кезде біз айтамыз, этиотропный терапия деп айтамыз, онда антиоксидантный терапия. Ол, то есть, ол әр невролог әр балаға қарап, өзінше, әр баланың өзінің бағалысына қарап, емін береді. Тағы бір көрерменіміз бар, байланыста тұрған, байланыста тұрған көрермен. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмас?
Я сауалыңызды қоя ғой. Мен есімім Жансая болатын, Тараз қаласынан хабарласып тұрмын сізге. Мен ана кішкентайыма 6 айлық қызым бар еді. Неге музейге, неге апарып едік, невропатологқа музейге түсіріп едік, басының жаңағыдай несі бар деп тамыры қысылған деді да. Тамыры қысылған деді. Соған музейге түсіріп едік, тамыры қысылған деп сөйтіп невропатологқа врачқа апарған. Сөйтіп жаңағы гипоксия деген. Гипоксия деп жазып келді бізге нені. Диагнозды иә. Аурудың аты гипоксия деді. Сосын не алған жоқпыз. Вообще прививка ештеңесін алған жоқпыз. Сосын бір үш айында апаратындар деді, невропатологқа барып көрсетесіңдер деді. Апарып көрсетіп едім. Осы жерде невропатолог айтты, уже неғыла беріңдер. Жақсы бала бүйтіп басын көтереді. Не ала беріңдер деді. Не ала беріңдер. Сала берсін деді прививкасын ше. Соған мен сіздерге сұрақ қоятын, басын көтере алмайды әлі. Кішкентай дозер басын көтере алмайды, нық көтере алмайды. Тікелей жатсам жылайды. Қозғалысы аз иә? Ау. Денесін басын көтеріп бұрыла ала ма жан жаққа? Жан жаққа бұрып қарайды, бірақ бұлай неғыла алмайды анандай. Кәрі неғыла алмайды. Аунайды ма? Аунай алмайды. Аунай алмайды. Түсінікті. Альмира Еркінқызы, прививкаға аяғын метатвотты алып тастаған, қазір баруға қорқып тұр. Не істейді? Негізінде егер де баланың дамуында қандай да бір артта қалушылықты байқайтын болсақ, біз тағы да екінші рет невропатолог маманына жібереміз. Өйткені вакцинаның, яғни қандай да бір қосымша әсерлері болуы мүмкін балада. Сол себепті тағы да тексеруге жібереміз. Егер екінші ретте де невропатолог дәрігерінен рұқсат беріп тұрса, одан кейін ғана. Енді тағы бір нелер болады, клиникалық случайлар болады. Менде мысалы болды, бір балаға массаж жасау барысында бір үйдің төртінші баласы болды. И ол балада жаңағыдай баланы даму несінде барлығы жақсы, бірақ анасы ішімен жатқызбайды. Мүлде жатқызбайды, жылайды ішімен жатсады. Яғни ол барлық бала ол міндетті түрде жылайды, оны жаймен үйретіңіз деп, одан кейін массаж курсын алды. Содан кейінгі қайтадан барған кезде баладағы жаңағы бүкіл белгілері неврологиялық жағынан бала сау екені көрініп тұрады. Одан кейін де тағы да невропатологқа жіберген кезде невропатолог маманы жаңағы рұқсатын беріп, одан кейін прививкасын алған жағдай болды. Гауһар Сұлтанханқызы, расымен де бір жасқа дейінгі медициналық тексерістерде невропатологтар көбінесе ай сайын уақытымен алынатын вакциналарды метатвот береді. Біздің хабарласқан көрерменге қандай кеңес бересіз? Бұл іске егер невропатолог көрген болса, невропатолог өзінің рұқсатын берген болса, онда қорықпай, педиатр енді бір невропатолог еш айтпайды ғой, қазіргі таңда медатводты вообще ол невропатолог медатвод бере алмайды. Невропатолог өзінің жаңағы диагнозын қойып, өзінің пікірін жазып береді. А оны салуға бола ма, болмай ма, оны шешетін педиатр. Педиатрдың ол өзінің мүмкіншілігіне жүктелінеді. Жансая, сізге түсінікті ғой? Жансая, байланыстасыз ба? Телефон үзілген екен. Бір жас пен үш жас аралығында қандай генетикалық ауруларды анықтауға болады? Бір жас пен үш жас аралығында, яғни балалар жаңа айтып отыр ғой, физикалық және психоэмоционалдық өзгерістеріне, дамуына біз мән береміз. Егер де бала өз қатарластарынан қарағанда артта қалушылық болса, болмаса жаңағы атын шақырғанға қарамай, жаңына тілі кешірек шығып, сондай кішкенде болса, және физикалық дамуды тежелу болса, алдымен әрине бірінші педиатр маманды қарайды, педиатр маман невропатологқа жіберіп, егер де қандай да бір генетикалық ауруларға көрсеткіш болған жағдайда бізге жіберіледі. Әрине біз алдымен қараймыз баланы, анамнез жинаймыз бірінші балада, бір семьяда нешінші бала, осыған дейін жүктілік қалай өтті, ол балаларда сонда өзгерістер болды ма, болған жоқ па, егер де болған жағдайда ол бізге қосымша ақпарат болып келеді. Егер де бір қандай да бір моногенді, гендік ауруларға бізге не болса,
подозрение болса бізде оларға, онда біз арқалай сараптама жүреміз. Альмира Еркіңізді, үзіліске уақытымыз аз қалыпты. Бір жасқа дейін бала нешерет медосмотрдан, дәргер алдына нешерет келу керек, және қандай басты прививкаларды осы кез аралығында алады? Бізде бала туылғаннан кейін алғашқы патронаждан өтеді, дәрігер, педиатр дәрігер бір айға дейінгі аралықта келіп отырады, үш күнде, одан кейін жетінші күн, дәл солай тақсандар күндері келіп отырады, одан кейін бір айында поликлиникаға алып келу керек баланы. Поликлиникаға алып келген кезде баланың салмағы, бойы, басының көлемі, кеудесінің көлемі, барлығы, және бүкіл рефлекстерін қараймыз, невропатологқа дейінгі рефлекстерді қараймыз, және жаңағы гипертонус, гипотонус мышцы, яғни бұлшық еттерінің әлсіз бе, немесе қаты жаңа құрысулар бар ма, барлығын қарап осмотрдан өткіземіз. Өткізіп болғаннан кейін, егер невропатолог маманына көрсеткіштер болса, әр қарай невропатолог маманына жібереміз, міндетті түрде ертерек жібереміз, ал міндетті түрде баратын невропатолог маманы қарау уақыты екі айға дейінгі, бір айында және екі айында невропатологқа жібереміз. Одан кейінгі хирург маманы және ортопед маманы міндетті түрде қарау керек. Одан кейінгі жағдайда міндетті түрде бір жасқа дейінгі аралықта бала әр ай сайын педиатр маманының қарауында профосмотрдан өтіп отыру қажет. Одан кейінгі тағы да бір айта кететін жағдай, 6 айына келген кезде балада қан анализін, жалпы қан анализін, зәр анализін және жаңағы екі анализді тапсырып, көрсеткіштерді қараймыз. Одан кейін әр ай сайын өтіп болған соң бір жасына келген кезде бүкіл барлық деп айтамыз, яғни көп мамандардың қарауында, яғни невропатолог, кардиолог, хирург, лор, жаңағы тағы кім дейміз, офтальмолог, барлық жаңағы мамандардың қарауынан өту қажет міндетті түрде. Одан кейін екі жасына келген кезде бала екі жасында педиатр дәрігерінің және невропатолог маманының қарауында болу қажет. Үш жасына келген кезде бір жасындағыдай міндетті түрде барлық мамандардың қарауында және оған психолог қосылады. Неге психолог? Ол кезде жаңағы біз баланың психомоторлы дамуының белгілерін көре бастаймыз. Ол кезде біз жаңағы біз айтып өткен аутизмнің белгілерін көруіміз мүмкін. Яғни аутизмнің белгілерін біз екі жастан бастап деп айтамыз. Негізі үш жастан дейміз, қазір уже ауру жасарып бара жатыр ғой. Сол себепті екі жастан бастап клиникалық көріністерін байқауымызға болады. Сол себепті одан кейін төрт жасында педиатр дәрігер маманы қарап отырады, а бес жас мен алты жас аралыққа келген кезде барлық мамандардан өту қажет. Неге? Өйткені бала жаңағы дайындыққа барады мектепке, балабақшаға барады. Сол кезде баланың әрі қарай социумға, яғни қалыптасу керек қой, әлеуметтік ортаға бейімделу керек. Баланың естуі, барлық немесе жаңағы физикалық жүктемелер түседі ғой, физкультурамен айналысады дейміз. Сол кезде балада кейде байқала бермейтін жүрек ақаулары болуы мүмкін. Тағы да клиникалық көріністеріне байланысты, егер де жасауға болмайды, рұқсат берілмейтін жағдайлар болатын болса, құлағының естімеуі, көзінің дұрыс көрмеуін, барлығы осы өте маңызды рөл атқарғандықтан профосмотрдан міндетті түрде қалмай қаралып отыру қажет. Түсінікті. Құрметті көрермендер, біз осы аптада балалардың денсаулығына қатысты сіздердің сауалдарыңызға жауап береміз. Ертең студияға келетін мамандар, қыз балалар неге гинекологқа тексерілу керек, ұл балалар урологқа тексерілудің маңызы неде, болашақта олардың ата-ана болуына біз қазірден бастап көңіл бөлуіміз керек деген дүниелердің барлығын түсіндіретін боламыз. Қазір бізде шағын үзіліс. Балабақша мен мектепке барар алдында балаңызды медициналық тексерістен өткіздіңіз бе? Оның маңыздылығы неде? Бала дамуының артта қалған байқасаңыз не істеу керек? Студияда мамандар түсіндіреді. Балабақша мен мектепке барар алдында балаңызды медициналық тексерістен өткіздіңіз бе? Оның маңыздылығы неде? Бала дамуының артта қалған байқасаңыз не істеу керек? Студияда мамандар түсіндіреді. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Бүгін ауқымды тақырыптың бірін қозғап жатырмыз. Теледәрігерлеріміз кеңестерін айтып та үлгермей жатыр, өйткені көрермендер өте көп хабарласуда. Солардың бірін байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, айта қойыңыз. Мен Батыс Қазақстан облысы Жәнібек ауданынан хабарласып тұрмын. Иә. Жандос болып. Жандос, айта қойыңыз. Бүгін жақсы бағдарлама жасап отырсыз. Енді бір сұрақ қояйын деп едім. Менің қызым 2015 дүниеге келіп еді. Иә. Сол кезде деген медицина мамандары деген жаңағы сіз айтып өткендей тыңдап отырмын. Басында суы бар, дауны болып туады.
алдыртсаңыз деп сүйдеп сондай диагноз қойды аяғы ауыр кезде. Енді қазір Құдайға шүкір оны ескермей біздер деген айтып күтініп дүниеге алып келді. Құдайға шүкір қазір аман сау, дені сау. Бірінші мектепке барып, енді алдағы уақытта осы диагноздар деген шығу мүмкін бе, әлде жоқ па? Сосын тағы екінші сұрағым бар. Мына сол жолдасымның аяғы ауырмен қатар менің жеңгемнің де аяғы ауыр еді бірге қатар сол кезде. Соған да екеуіне де бірдей диагноз қойды. Ол кісі деген қорқып жаңағы баласын алдырып тұрып еді. Енді қаншалықты медицина телевизиядағы жақсы мамандар шақырасыздар ғой, қаншалықты осындай мамандарды тексеріп жүргізеді Қазақстан бойынша? Өйткені олар деген бірінші баласын күтіп еді, ол бірінші баласына қорқып сондай диагноз қойған сендерді алдырып тастаған. Енді қазір балалары жоқ. Түсінікті. Жандос, байланыста болыңыз. Біз жаңа аутизмнің белгілері кейін шығуы мүмкін дегеннен кейін де көрермендер хабарласып жатыр ғой. Қауіптенуге, қорқуға болады ма? Уайымдап тұр, иә, әкесі 2015 жылы қазір бірінші сыныпта оқиды, бәрі жақсы деп. Оған қорқудың керек жоқ. Енді ол осы уақытқа шейін оны педиатрда, неврологтарда қарап, мектепке дейінгі уақытта барлық скринингтердің бәрін өтті, бүкіл вакциналардың бәрін алды, календар мен салынатын. Енді қорқудың керек жоқ. Сол баламенен арғарата баланы дамыту керек, баланы оқыту керек. Оған енді қорқудың керек жоқ деп ойлаймын. Ол шығатын ауру болса, оның белгілері болатын болса, осы уақытқа шейін шығар еді. Даун синдромының белгілері қандай? Балаларда қалай көрінеді? Даун ол туғаннан білінеді. Білінеді, иә. Конечно, оның уже өзінің стигмдары болады. Ол стигммен ол роддомда туылған кезде ол диагноз уже сразу қойылады. Неонатологтар бірден байқайды. Әрине, ол өзі оны ерекше балдар деп айтады ғой. Бекерден бекер ерекше балдар деп айтылмайды ғой. Сондықтан да оны туған кезде сол роддомда бірінші көрген врачтар ақ сразу сол диагнозды өздері қойып шығарады. Жандос, ешқандай қауіптенбеңіз. Ең бастысы қызыңыздың тамақтану дұрыс болу керек, ұйқы режимі дұрыс болу керек және көбірек қимылдау керек. Қазір балаларға ең қажетті минералдар мен дәрумендері көп, қандай тағам түрлері бар, педиатр дәрігерлер айтатын болады. Эфирдің соңына дейін көріңіз. Рахмет хабарласқаныңызға. Осындай әкелеріміздің де бары қуантады, иә, балаларының денсаулығы үшін жан ашып хабарласып жатыр. Біз енді балабақшаға дайындаймыз балаларды, мектепке дайындаймыз. Бұл аралықта да көптеген жұқпалы ауруларға қарсы вакциналар, жаңа манту сынамасы жүргізіледі. Қай жаста қандай вакцина алудың маңызы бар? Бізде стандартты алынатын Қазақстан мемлекет республикасының мемлекеттік бекітілген вакциналар бар. Бір жасқа дейінгі алынатын, одан кейінгі аралықта бір жастан бастап балаларда қандай сынамалар, қандай жаңағы вакциналар алынады. Бала мектепке баратын кезде егер ерте жастан, 2 жастан бастап садикке, жаңағы балабақшаға беретін болса, онда 2 жаста алатын, 2 жастан бастап біз манту сынамасын жасаймыз. Манту сынамасы деген жаңағы туберкулездің алдын алу мақсатында ол ешқандай да вакцина емес, ол прививка емес, ол сынама, жай ғана сынама жүргізіледі. 2 жастан бастап 6 жасқа дейін жыл сайын жасалынып отырылады. Екінші айта кететін жағдай, біздің Қазақстанда ғана жасалынатын, бізге ғана қатысын айтайын, гепатит А-ға байланысты. Яғни бізде халық арасында сары ауру деп айтамыз, иә, гепатит А вакцинасын алады. Оны 2 этаптан тұрады, яғни 2 бөлініп, мына қазіргі айтып жатқан ковид сияқты 2 этаптан тұрады. Біріншісін алады, біріншісінен кейін 6 айдан кейін тағы екіншісін алады. Бұл балаларда бізде Қазақстанда өте көп тарағандықтан, бұл ауру сары ауруға тарағандықтан міндетті түрде алған дұрыс. Бірақ та енді ата-аналардың өзінің қалауына тағы еркіне береміз. Рұқсат берсе жаңағыдай саламыз, егер рұқсат бермейтін болса келіспеймін деп келісім шарт жасалынады міндетті түрде. Одан кейінгі жағдай жаңағы екінші БЦЖ деп айтамыз ғой, БЦЖ вакцинасын 6 жасқа келген кезде мектеп жасында, иә, туберкулездің алдында, ол да туберкулезді бізде өршіп тұрған ауру болғандықтан міндетті түрде алған дұрыс. Оның маңызы қандай? Маңызы егер де мысалы менің балам алған жоқпын, ол ауырған жоқ мысалы, да, деп айтады. Ол не үшін ауырған жоқ? Өйткені коллективный иммунитет деген нәрсе бар. Мысалы балабақшаға барды бала,
оның 15 баланың бір 12-сі алған болса, 3-4-еу алмаған болса, яғни логически қарасаңыз, жұқтыру қаупы аз. Яғни ол қасындағы балалардың бәрі вакцинированы, олар жұқтырып әкелмейді. Бірақ жұқтырып алу мүмкін, жұқтырып алған жағдайда ауру ағымы өте ауыр өтеді. Оны ата-аналарға міндетті түрде учаскелік дәрігерлер түсіндіріп өтеді. Жаңағы 1 жас пен 3 жас аралығында қандай аурулар кездесуі мүмкін балаларда? 1 жас пен 3 жас аралығында балада адаптациялық период, яғни қандай да бір инфекциялық, бактериялық аурулармен шалдығып, организм адаптациялық периодтан өтеді. Мысалы, 2 жаста баланы бала бақшаға берсеңіз, көп жағдайда вирус аурулармен ауырып, жаңағы иммунитетті қалыптастырып, социумға адаптациялық периодтан жақсылап өте бастайды. Ары қарай жаңағы кездесетін, енді ол ары қарай иммунитетіне байланысты тағы да, ауруды жұқтыру қаупі сол иммунитетке байланысты деп айтамыз көп жағдайда. Иә, балаларды бала бақшаға, мектепке барар алдында міндетті түрде медициналық сараптама тамадан ерінбей өткізуіміз керек. Неге, қандай ауруларды анықтауға болады? Бұл аралықта бейне материалға назар салайық. Нұрсұлтан қаласының емханалары 16-22 мамыр аралығында ашық есік күндерін өткізді. Мұнда 18 жасқа дейінгі балалар жалпы медициналық тексеруден өтеді. Ал мектепке және балабақшаға дейінгі жалпы медициналық тексерулердің маңызы қандай? Ата-ана бұл уақытта бала денсаулығына байланысты нені білу керек? Мы готовим детей перед садиком на проф. Балабақшаға мектепке барар алдында барлық бала медициналық тексеруден өтуі тиіс. Яғни бала бастапқыда педиатр, дәрігер, лор және невропатолог мамандардың қабылдауынан өтеді. Мұндай тексеруге көп ата-аналар уақыты болмағандықтан немесе маңызды деп санамағандықтан мән бермейді. Кейде тексеруді қиын көріп жалған анықтама жасап алуы да мүмкін. Мұның қаншалықты маңызды тексеру екенін ата-аналар білуі керек. Өйткені дәл осы аралықта балада түрлі созылмалы аурулар анықталып жатады. Немесе жұқпалы аурулар табылуы мүмкін. Ал ол бала тексеруден өтпей балабақшаға немесе мектепке барса, басқа балаларға да ауру жұқтыру қаупі төнеді. Әр ата-ана баланың денсаулығына немқұрайлы қарамай, әлеуметтік қоғамдық жауапкершілікті де ұмытпау керек. Баласының денсаулығы үшін тексеруге тұрақты уақытында келетін, оның болашағын ойлайтын жауапкершілігі мол ата-аналар да бар. Емханаға жиі келіп тұрамыз. Үлкен немерем 7 жаста, балетке барады, музыкаға барады. Онда жиі-жиі денсаулығын тексерту керек. Қалай кішкентайлар бар, балабақшасына бармайтын. Оларды ай сайын келіп, профилактика өткізіп тұрамыз. Статистикалық деректерге сүйенсек, ата-ана баласының бойындағы ауруларды 63% жағдайда кездейсоқ, жалпы медициналық тексеру кезінде анықтайды. Ал ауруды қаншалықты ерте анықтаса, емдеп асқынудың алдын алу да оңай болады. Сондықтан балаңыздың денсаулығы үшін уақыт бөліп тексертуден өткізіңіз. Барлығы не үшін жасалды? Барлығы балалардың денсаулығын сақтау үшін, ертеңгі күні жақсы бір мықты азамат болу үшін. Құрметті көрермендер, ертеңде біз балалардың денсаулығына қатысты тікелей эфирде мамандардан кеңес аламыз. Ұл балалар мен қыз балалардың жыныстық жетілуіне қатысты сауалдарыңызды ертең студияға келетін мамандарға хабарласып қоюларыңызға болады. Ал енді балалардың дені сау, ауырмай өсу үшін олардың тамақтану тәртібі де маңызды рөл атқарады. Ең басты минералдарға, дәрумендерге толы тағам түрлері қандай, не жегіземіз және неден бас тартамыз, қысқаша айтсаңыз, иә? Тамақтануды біз бір жасқа дейін қатты қадағалаймыз да, одан кейін біз балаларға жалпы столдан тамақтануды ұсына саламыз. Көп мән бермей кетеміз, иә? Көп жағдайда. Одан кейінгі аурулардың, яғни аллергиялық аурулар болсын, қандай да бір соның себептері болып табылады, көп жағдайда дұрыс тамақтанбау. Дұрыс тамақтануға не жатады бізде? Міндетті түрде көкөністер, жемістер, дұрыс белоктар, еттер, жаңағы жұмыртқа мен жаңағы таңертеңгілік кашалар дейміз ғой, жаңағы ботқаларды дайындап беру, жаңағы біздегі көмір, фастфудтарды, газды, сусындарды көп қолданбау, жәрі жей салсын деп, яғни үлкен адамдар жеген соң баланы да жегісі келеді, оның дәмін көрген соң ұнайды, келесі жолы сұрайды. Сол себепті өздеріңізде, ата-аналардың өздерінде дұрыс тамақтануды ұстануын сұраймыз міндетті түрде. Ал генетик дәрігерден сұрайық, бала дені сау, денсаулығы мықты болу үшін ең маңызды дүние не?
Ең маңызды дүние, бірінші жүктілікті дұрыс жоспарлау керек, ата-ананың жүктілікке дайындық керек. Сонымен қатар жүктаналардың жүктілік кезінде скринингтен өту өте маңыз болып саналады. Соны ескерсе екен деп ойлаймын, жалпы әйелдерге, жүкті әйелдерге айтамын. Қай триместр өте маңызды? Бірінші, екінші триместр өте маңызды. Бірінші, екінші триместр, да? Міндет түрде дәрігер айтқан уақыттағы тексерістерден қалмауыңыз керек. Гауһар Сұлтанханқызы, көп балаларды емдеп жүрсіз, сіз қандай кеңес айтасыз? Қысқа нұсқа, неврологиялық аурулардың, тұқым қуалайтын аурулардың алдын алу үшін. Енді уақытында көңіл бөлу керек. Уақытында дәрігерлерге жаңағы менің уақытым жоқ, болмаса балам ауырмаса не үшін алып барам деген сөздер болмау керек. Иә, ондай сөздер естідік қой. Сондықтан уақытысында дәрігердің көмегіне жүгіну керек. Дәрігерге уақытысында скрининг өтіп отыру керек. Уақытысында белгіленген сол дер кезінде қойылып диагноз дер кезінде ем жүргізілетін болса, анықталған ауру болатын болса, ол баланы сол уақытта дұрыстап алуға болады. Студияға келген мамандарға алғыс айтамыз. Осы апта бойы балалардың денсаулығына ден қоямыз. Ертең бізде 15 жасқа дейінгі қыз балалар мен ұл балалардың жыныстық жетілуі туралы студияға келетін мамандар кеңестерін береді. Бүгінгі бағдарламаның толық нұсқасы YouTube-та. Теледәрігер сіздің жеке дәрігеріңіз. Эфирде кездескенше аман болыңыздар.